Assalamu alaikum kurmetli görmenler. Tikli efirde Semey jañılıqtar xizmeti. Studiyada Aslan Ertisbayev aldımen aŋdatpa. Parlament senatının deputatı Ləzzat Qaltayeva xalqtıñ alumettik osal toptarmen kezdesu ötkizdi. Jıyında aldağı referendumnıñ mən mañızı jan-jaqtı talqılandı. Semeyde mädeniyet jäne öner kızmetkerleri künü atalıp ötildi. Qala kimi şaharımızın mädeniyet salası kızmetkerlerin kasibi merekelermen kutuqtadı. Қаламызда өнер барысы 2022 сайысы өтті. Шығыс Қазақстанның барлық қалалары мен аудандарынан келген 40 өнерпаз боз кілемде белдесті. Семейде парламент сенатының депутаты Ләззат Қалтаева халықтың әлеуметтік осал топтарымен кездесу өткізді. Жиында алдағы референдумның мән маңызы жан-жақты талқыланды. Сондай-ақ жиналғандар көкейдегі сауалдарына жауап алды. Толығырақ келесі бейнематериалда. 5-ші маусымға жоспарланған жалпы халықтық референдум қазақстандықтар үшін тарихи кезең. Бұл ретте еліміздің барлық аймақтарында халық арасында түсіндіру жұмыстары жүргізілуде. Ата заңымызға президенттің жақын туыстарына саяси мемлекеттік қызметші болуға заң жүзінде тыйым салынады деген түзету енгізілмек. Бұл ретте Қазақстан Республикасы парламент сенатының депутаты Ләззат Қалтаева аталған түзетулердің әрқайсына тоқталып өтті. Если вы помните, президент всегда Естеріңізде болса, президент әрқашан белгілі бір саяси партияны ұсынатын еді. Сол бір ғана партия мемлекет саясатын басқаруда ықпалы болатын. Ал басқа партияларда мұндай мүмкіндік болмады. Конституцияға енгізілетін өзгерістерге сәйкес мемлекет басшысы өзінің президенттік мерзімі кезінде қандай да бір саяси партияның мүшесі болуына тыйым салынады. Бұдан бөлек Ләззат Қалтаева дауыс беру ережелеріне де тоқталды. Конституцияға өзгерістер енгізу туралы заңға енгізілген барлық түзетулер бір-бірімен тығыз және өзара байланысты. Және олардың әрқайсына жауап беру техникалық жағынан қолайсыздық тудыруы мүмкін. Сондықтан азаматтар барлық түзетулерге келісемін немесе қарсымын деген нұсқалар арқылы дауыс береді. Вот сегодня я встретилась в отделе занятости. Бүгін мен жұмыспен қамту бөлімінде халықтың әлеуметтік осал топтарына жататын адамдармен кездестім. Кездесуге мүгедектігі бар және көп балалы отбасылар қатысты. Халық өздерін толғандырған сұрақтарын қойды. Мен ол бойынша өз тарапымнан жауап беріп, конституциямызда өзгеретін әрбір түзетулерді егжей-тегжейлі түсіндірдім. Ең бастысы біздің қоғамға, біздің мемлекетке қандай өзгерістер әкелетіні маңызды. Много, как говорится, было. Мен Қазақстан Республикасы азаматы ретінде өзімді толғандырған көптеген сұрақтарға жауап ала алдым. Тиісінше Қазақстан Республикасы азаматы ретінде мен сайлау учаскесіне міндетті түрде барамын. Дауыс беру күні барлық сайлау учаскелерінде кабиналар арнайы жабдықтармен толықтырылады. Онда мүмкіндігі шектеулі адамдарға қажетті атрибуттар ұсынылады. Сондай-ақ бұл күні барлық аудандарда инватакси, ал барлық учаскелерде сурдо аудармашылар жұмыс істейді. Шұғыла Сұлтанмахмұдова, Талшын Шәкіртхан, Әділжан Бейсенғазинов, Семей телеарнасы. Жақында ардагерлер кеңесінің республикалық онлайн съезі өтті. Онда референдумның өткізудің маңыздылығы талқыланды. Қазақстан Республикасы президенті Қасым-Жомарт Тоқаевтың жаңа Қазақстан жаңару мен жаңғыру жолы атты халыққа жолдауында жарияланған конституциялық реформа еліміздің саяси жүйесін айтарлықтай өзгертуге бағытталған. Түзетулер негізгі заңның 30-дан астам бабына енгізіледі. Маңызды мәселелер еліміздің барлық азаматтарының пікірін ескере отырып шешілетін болады. Ардагерлер кеңесінің алдында бірінші кезекте жастарға референдумның маңыздылығын түсіндіру міндеті тұр дейді қалалық ардагерлер кеңесінің төрағасы. Бұл енді референдум 25 жылдан кейінгі қайталанып отырған дүние, сондықтан бұл халықтың көптен күткен билік пен халықтың арасын жақындастыратын бірталай өзгерістерге толы осындай референдум болайын деп тұр. Біздің де айтайық деп отырғанымыз, референдумға бір кісідей қатысып, әркім өзінің дауысын берсе деп ойлап отырмыз. Ардагерлердің алдында тұрған міндеттер үлкен. Кейінгі ұрпаққа, жас ұрпаққа болып жатқан жаңалықтарды үйрететін жаңа тәжірибелерді өткізуде біздің ардагерлер ұйымы алдағы уақытта да өз жұмысын жандандыра береді деп ойлаймын. Хабарымыз жалғастырамыз. 21 мамыр мәдениет және өнер қызметкерлері күні. Қай елдің мәдениеті мықты дамыса, ол елдің еңсесі де биік, рухы да жоғары болады. Осы орайда қала әкімі Бақытжан Баяхметов қаламыздың мәдениеті мен өнерін дамытуға елеулі үлес қосып жүрген азаматтарды
Абай театрында кәсіби мерекелермен құттықтады. Мереке барысында мәдениет саласының қызметкерлеріне Шығыс Қазақстан облысы мәдениет басқармасы басшысының құрмет грамоталары табысталды. Мәдениеттің өзекті бөлігі өнер. Шынында да өнер мәдениеттің алтын қазынасы, адамның ұлылығын білдіретін ғажап көріністердің бірі. Мәдениет пен өнер қоғам дамуының негізгі қажетті саласы деп атап өтті қала басшысы. Кездесу барысында жиналғандар бір-біріне жүрек жарды тілектерін білдірді. Мына ресми президент жарлығымен бекітілген бұл мереке мәдениет қызметкерлерінің мерейін өсіріп, мәртебесін асыратындығы сөздік, сөзсіз. Әміренің әніне қанат бітірген киелі семей топырағы тума таланттарға кенде емес. Қаламыздағы өнер орталықтарынан түлеп шыққан қазақ сахнасының сәнін келтіріп жүрген Бибігүл Төлегенова, Роза Рымбаева бастаған дарынды жерлестерімізбен біз қашанда осы мақтанамыз. Тұрғын үй қатынастары туралы заңға енгізілген өзгерістерге сәйкес көп пәтерлі тұрғын үйлер ағымдағы жылдың 1-ші шілдесіне дейін басқарудың жаңа түріне көшуі тиіс. Яғни пәтер иелерінің қолданыстағы кооперативтерін мүлік иелерінің бірлестіктері немесе қарапайым серіктестіктер алмастыруы керек. Аталмыш мәселенің Семейде қалай жүзеге асырылып жатқандығы туралы келесі бейнематериалда. Қала бойынша жалпы 1427 көп пәтерлі тұрғын үй бар. Оның 1286-сына басқарудың жаңа үлгісіне көшуге болады. Тұрғын үй қатынастары туралы заңның 42-ші бабына сәйкес, бүгінгі таңда басқарудың екі нысаны бар. Бұл мүлік иелерінің бірлестігі және қарапайым, яғни жай серіктестік. Қазіргі уақытта Семейде 26 үй мүлік иелерінің бірлестігіне және 989 үй қарапайым серіктестікке көшті. Мүлік иелері бірлестігінің жай серіктестіктен айырмашылығы, мүлік иелерінің бірлестігі заңды ұйым, ал жай серіктестік коммерциялық емес ұйым. Егер сіз жай серіктестік құрсаңыз, онда сізге барлық меншік иелерінің 100%-нан жазбаша сенім хат қажет. Ал егер сіз мүлік иелерінің бірлестігін құрсаңыз, онда мысалы сіздер жалпы 100 пәтер болса, ондағы 67 меншік иесінің осы бірлестікті құруға келісім беруі керек. Басқарудың өзге түріне көшу үшін көпқабатты үй тұрғындары жалпы жиналыс өткізулері керек. Оның барысында басқарудың қай түріне көшетіндерін шешеді. Бұдан кейін тұрғындар мүлік иелері бірлестігінің төрағасын үй кеңесімен ревизиялық комиссияны сайлайды. Одан кейін мүлік иелері бірлестігін әділет органдарында тіркеп, екінші деңгейдегі банктерден ағымдағы және жинақ шотын ашу қажет. Ағымдағы шот үйді ұстауға арналған ай сайынғы жарналарға тағайындалды. Ал жинақ шотынан күрделі жөндеу жұмыстары жүргізілетін болады. Шәкірім даңғылында мүлік иелері бірлестігі құрылғандай қандай да бір инженерлік желілер болуы мүмкін. Оларда ортақ бірлескен инженерлік желілер өтеді. Ондай кезде екі үйге бір мүлік иелері бірлестігін құруға болады. Бұл жұмыстың барлығы 2022 жылдың 1-ші шілдесіне дейін жүргізілуі керек. Қазіргі таңда Семейдегі 271 үй әлі күнге мүлік иелері бірлестігіне немесе жай серіктестікке көшкен жоқ. Тұрғын үй инспекциясы жетекшісінің айтуынша, 1-ші шілдеден бастап үйдің жаңа басқару нысанына көшкеніне немесе ауыспағанына қарамастан барлық пәтер иелері кооперативтері жойылады. Хабарламалар жазбаша түрде жіберіледі. Егер даулар ерікті түрде шешілмесе, онда тұрғын үй қатынастары туралы заңның 8-ші бабына сәйкес бұл мәселе сот арқылы шешілетін болады. Бұрын пәтер иелерінің кооперативі болса, олардың көбісі жауапкершілігі шектеулі серіктестікке ауысты. Жауапкершілігі шектеулі серіктестік нысаны болғандықтан қызмет көрсетеді. Яғни, мысалы, мүлік иелері бірлестігі құрылған кезде, олар бірден сервистік қызмет көрсетуге шарт жасасуға құқылы. Тұрғын үй инспекциясы бөлімі жетекшісінің айтуы бойынша, бұрын тұрғындардан пәтер иелерінің кооперативі жұмысына қатысты көптеген шағымдар түсетін. Сондықтан мүлік иелері бірлестігі мен жай серіктестік жұмысының мақсаты ашықтық, яғни тұрғындардың ай сайын қаржыларын бақылауға және үйді қалыпты жағдайда ұстауға мүмкіндіктері болады. Айнұр Қасым, Эльмира Жүрсінбекқызы, Нұрлан Оразалин, Семей телеарнасы.
Бесқарағай ауданы Қарағайлы ауылында шаруа қожалықтарының басшылары, бұқаралық ақпарат құралдары, ауылдық округ әкімдері, бөлім басшыларының қатысуымен BA Agro Group жауапкершілігі шектеулі серіктестік базасында аудандық көктемгі егістік жұмыстары, аудандағы жерлерді тиімді игеру бойынша жиналыс семинар ұйымдастырылды. Толырақ алдағы сюжетте. Бүгінгі күні аудан шаруалары көктемгі егіс жұмыстарын бастады. 90-ға жуық шаруашылық көктемгі егіс жұмыстарына қатысады. Ағымдағы жылы ауыл шаруашылығы дақылдардың егіс алаңы 60,161 мың гектарды құрайды. Алдымен аудан әкімі жергілікті бөлім басшылары мен шаруа қожалықтары мен балапан алқабында тәжірибе жүзінде қандай технологиялардың қолданылып жатқанын тексерді. Сондай-ақ аудандағы бірқатар шаруа қожалықтарының тиімді егіншілік үшін қолданатын жаңа технологиялар мен тыңайтқыштарын көрді. Сонымен қатар игерілмей жатқан жерлерді назарға алып, бүгінгі таңда мұның үлкен мәселе екенін атап өтті. Жалпы әрине, біздің барлығын жаман деуге болмайды. Біздің жетістіктеріміз бар, жеткілікті жетістіктеріміз. Оны бірақ бізден шығып алмайды. Ол жетістіктер бізден алмайды. Ол біздің еңбегімізді жаңағындай жерлеріміз атап жатқан жаңағы бар үлкен егіс алқабынан көрген агро сияқты үлкен жаңағындай серіктестіктердің одан кейін шаруа қожалықтарының еңбегінің арқасындағы жеткен жетістіктеріміз. Оны жаңағы өздеріңіз барған егістіктен көрдіңіздер. Но біздегі жаңағындай аудан ауыл шаруашылығы аудан экономикасының негізі болып табылатындықтан бізде бірталай проблемалар бар. Ол жаңағы жердің толық дұрыс пайдаланбауында. Қазіргі таңда ауданда 340925 гектар жерде 490 шаруа мен фермер шаруашылықтары жұмыс істейді. 119628 гектар жерде 33 заңды тұлғалар жұмыс атқарады. Өкінішке орай кейбір шаруа қожалықтары өздеріне берілген жерлерді ұтымды пайдалану міндеттерін орындауға немқұрайлы қарап, мемлекеттен алған жерлерді дұрыс пайдаланбай отыр. Қазіргі таңда Бесқарағай ауданында 90 шаруа қожалығы егін жұмыстармен айналысады. Міне бүгін 80-ге жуық шаруа қожалықтар келіп, осы көктемгі егіс жұмыстарымен жүріп жатқан балапан алқабында жұмыстармен танысты. Семинарды өткізу мақсатымыз қазіргі таңда ауданымызда тиімді игерілмей жатқан жерлерді тиімді пайдалану туралы жаңағындай опытпен алмасу, шаруа қожалықтармен танысу осы ұйымдастыру мақсатымыз сол болған. Бесқарағай ауданында 4 жылдан астам уақыт егін шаруашылығымен айналысатын BA Agro Group жауапкершілігі шектеулі серіктестігі озық технологияларды пайдалана отырып орташа өнімділікті арттыруда. Мәселен, былтырғы жылы бұл кәсіпорын ауыл шаруашылығы саласында 800 миллион теңгеден астам инвестиция тартқан. Бұл ауыл шаруашылығы салынған инвестицияның 50%-ын құрайды. Жергілікті ауыл шаруашылығы біздің аумақта жиналды. Оның ішінде астық сақтаумен айналысатын өндірістік базамен танысты. Сондай-ақ балапан алқабына да бардық. Бүгінгі күні бізде бұл алқапта 18 мың гектар егістік жер бар. Оның 9 мың гектарына егін салынды. Майлы күнбағыс, дәнді дақылдарды егу жұмыстары жалғасуда. Қазірдің өзінде 3 мыңға жуығы егілді. Жоспар бойынша 60 мыңға жуық егілу керек. Ағымдағы жылы кәсіпорын жалпы сомасы 700 миллион теңгеден астам инвестиция салуды жоспарлап отыр. Шаруалар биылда белгіленген межені артығымен орындап, жоғары көрсеткішке қол жеткізбек ниетте. Аслан Ертісбаев, Айдос Айтқалиев, Семей телеарнасы. Семейде Айдана халықтық би ансамблінің авторлық кеші өтті. Би ұжымы жас болғанымен ансамблдің қол жеткізген жетістіктері аз емес. Бұл жылы өнер ұжымы есеп беру концертін өткізді. Толығырақ келесі бейне материалда. Айдана халықтық би ансамблі бүгінде Семейде ғана емес, одан тыс жерлерде де танымал. Шебер қимыл қозғалыстары олардың тәжірибелі биші екендіктерін айшықтай түседі. 4 жыл ішінде көптеген жетістіктерге қол жеткіздік, сондықтан авторлық кеш бұл халық алдындағы есеп деп білеміз. Осы уақыт ішінде үйренгенімізбен жеткен жетістіктерімізді көрермендермен бөлісуді жөн деп санадық, дейді ансамбль жетекшісі. Ансамбльдің ашылғанына мінекей 4 жылдан асты. Қазіргі таңда 100-ден астам ұл қыздарымыз тәрбиеленуде. Бүгінгі кешке біз 1,5 ай уақыт шамасында дайындалдық. Балалар өте қатты қобалжып, осы күнге тырысып, тыңғылықты дайындалдық. Бір ауызды жұмыла кеттік, ата-аналар да мені қолдап, балаларым да қолдап, барлықтар тырысып, барынша осы
көрсеткенге де келдік. Қалалық мәдениет сарайының залында ұлттық би өнерінің жанашырлары мен хореографиялық ұжым шығармашылығының өнеріне тәнті көрермен жиналды. Олар ансамбльдің әр шығармасына ерекше ықыласпен қолдау көрсетті. Ансамбль жетекшісінің айтуынша, балалар жақсы нәтиже көрсету үшін ең алдымен ата-аналардың қолдауы мен түсінігі қажет. Сондықтан бұл бағытта үлкен жұмыстар атқарылды. Ата-аналар комитеті де құрылған. Біз осы Айдан ансамбліне келіп жүргенімізге 3 жылдан асты уақыт болды. Қызым келіп жүр. Әдемай тобының ата-аналар комитетімін өзімден неше жыл өте қуаныштымын. Бүгін үлкен мерекелі концерт болып жатыр. Бәрі 100% деңгейде өтіп жатыр деп ойлаймын. Бәріне өзіміз қуаныштымыз. Айдан ансамбліне тек сәттілік тілейміз. Балаларымыздың бүгінгі енді есеп беру концерті құтты болсын дейм. Айдан Айдын қызына енді көптеген шығармашылық жетістіктерге жете берсін деп айтамын. Біздің би ансамблі өте мұқты. Балалар бір-бірімен жақсы қарым-қатынаста. Сондықтан біздің би ансамблімізге шақырамыз. Тек қана жетістіктері көбейе берсін балаларымыздың. Ата-аналарға жемісті бірлескен жұмыстар үшін алғыс хаттар табыс етілді. Айта кету керек, сабақ барысында балалар би үйреніп қана қоймай, әртістік өнерге, оның ішінде сахнада өзін ұстау мәнерін де меңгереді. Шығармашылық кеш барысында ансамбль жетекшісі Айдана Әбілтай мәдениет және тілдерді дамыту бөлімі жетекшісінің құрмет грамотасымен марапатталды. Рүстем Қайратұлы, Елмира Жүсінбекқызы, Бақытгүл Қазез, Нұрлан Оразалин. Семей телеарнасы. Кезекте спорт жаңалықтары. Семейде өнер барысы 2022 сайысы өтті. Оның барысында Шығыс Қазақстанның барлық қалалары мен аудандарынан келген өнерпаз азаматтар боз кілемде белдесті. Додаға Қарағайлы ықшам ауданындағы арена мәдени спорт кешенінде өтті. Толығырақ сюжетте. Биыл жобаға 40 қатысушы іріктеліп алынған. 2019 жылдан бері дәстүрлі түрде өтіп келе жатқан шарада үміткерлер екі салмақ дәрежесі бойынша белдесті. Бір ерекшелігі күреске кәсіби палуандар емес, қаламыздағы өнер адамдары қатысты. Ұйымдастырылған 4 жігітпіз: Масат Рахиев, Айбек Жәлеу және Ерзат Мырза. Осы жігіттерге осы тамаша үлкен жобаны бастап отырмыз. Бұл бастама бізде 2019 жылы басталған болатын. Биылғы 2022 жылы. Оған дейін біз енді Тарбан спорт кешенінде және ФОК өзіміз үштегі залдарда өтетін. Енді жылдан жылға бұл күреске қызығушылық артқан сайын, өнер адамдары арасындағы күреске қызығушылық артқан сайын, біз енді осындай тамаша ауқымды Абай арена, өзіміз енді Абай арена деп айтып үйреніп алғанбыз ғой, дәл осындай аренада өткізейік деп биыл бел будық. Жарыстың басты мақсаты өнер адамдарын тарту арқылы жас ұрпаққа қазақ күресін дәріптеу, оларды спортқа баулу. Арена мәдени спорт кешенінде өткен жарысқа қала тұрғындары мен жанкүйерлерден бөлек өткен жылдардағы жеңімпаз атанған жігіттер келді. Жақсы мықты өнерпаз жігіттер бар, спорттан да жақсы хабары бар. Сонда жігіттердің ішінен енді барлығына бірдей сенім артамыз, жақсы деп. Бірақ енді өзім мақтап тұрып айтатын ерекше бір бауырымыз бар, Ернат Қанатбекұлы деген. Сол бауырыма, сосын жаңағы Әділжан театр актері, сол Әділжан ағама екеуіне үлкен сенім артып отырмын. Жарысты тамашалауға келген қала тұрғындары да пікірлерімен бөлісті. Өнердің рухы бұл жерде. Бұл жерде достық, үлкен сыйластық, семейдегі осы шығыстағы үлкен өнердің ордасының бір бірлігінің айқын көрінісі. Енді бүгін міне жарыс үлкен дода болып жатыр еді. Енді міне жанкүйер болып отырмыз. Саржандан келген ЕК деген бауырымыз бар, соған жанкүйер болып отырмыз. Өте тамаша өтіп жатыр, жақсы бәрі. Боз кілемде әр палуан қазақ күресінің ережелерін сақтай отырып әдіс тәсілдер қолданды. Күш атасын танымас демекші, жарыс нәтижесі бойынша жеңіл салмақта өнер барысы 2022 аталымына Ернат Қанатбекұлы ие болса, ауыр салмақта Мират Хапезов жеңімпаз атанды. Ауыр салмақта
Осы бір үлкен додаға күшін астық Аллан қалауымен бас жүлден келіп алдық. Барлық қарсыластар қиын болды, бірақ та бақшабама дейді ғой. Алланың бағы мен бабын сәйкес кеп бүгін жарыста жеңіп шықтық. Жеңімпаздар мақтау қағаздары мен ақшалай сыйлықтармен марапатталды. Сонымен қатар демеушілердің атынан қатысушыларға бағалы сыйлықтар табысталды. Рүстем Қайратұлы, Аслан Ертісбаев, Нұрлан Оразалин, Семей телеарнасы. Салауатты өмір салтын ұстану мақсатында Назарбаев зияткерлік мектебінде Семей телернасы мен мектеп ұжымы арасында футболдан достық кездесу өтті. Ойында қатысушылар жақсы техника мен командалық жұмыс қабілетін көрсете білді. Футбол басталысымен екі құрама өздерінің мықты қырларымен көзге түсіп, жанкүйерлерге әдемі ойын ұсынды. Командалар бір-біріне есе жібермеді. Нәтижесінде екі команда тең түсті. Қорытынды есеп 5-5. Алдағы уақытта да осындай ауқымдағы кездесулер жалғасын таппақ. Мұндай кездесулерді өткізу өте маңызды деп есептейміз. Неге десеңіздер, бұл жерде енді басты жеңіс емес. Ең әуелі салауатты өмір салтын насихаттау. Екіншіден серіктес компанияларымыздың ұжымдары мен достығымызды нығайту. Сондай-ақ әрине өзіміздің ұжыммен бейресми түрде әңгімелесу. Жаңағы бос уақытымызды текке кетірмей осындай пайдалы жұмыстар мен шаралармен айналысу үшін істеліп отырған шара. Алдағы уақытта да біз басқа да қаламыздың серіктес компанияларды осындай ресми кездесулер өткізуге шақырамыз. Бұл өте тамаша. Әрбір жұма сайын осылай Семей телерадиокомпаниясының жігіттеріменен футболдан кездесу ұйымдастырып тұрамыз. Бұл біздің жігіттер үшін де өте денсаулыққа өте пайдалы деп ойлаймын. Салауатты өмір салтын ұстау әрине бәріміздің бүкіл Қазақстан азаматтарының ісі. Бүгінгі ойынға келетін болсақ, екі жақта жақсы дайындалып келді деп ойлаймын. Біздің жігіттер енді қыс бойы мини футбол залда ойнап өз өнерлерін шыңдады. Енді телерадиокомпанияның жігіттері де қалыс қалмайды деп ойлаймын. Енді жақсы ойын болады деп сенеміз. Арнамызға келіп түскен жаңалықтар легосындай. Сіздермен бірге болған Аслан Ертісбаев, аман сау болыңыздар.